Мемлекет басшысының Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбаты әлемдік баспасөздің назарынан да тыс қалған жоқ. Шетелдік бақ президенттің сұхбатынан қандай негізгі тақырыптарды бөліп көрсетті? Шолу жасайық. Аки Пресс ақпараттық агенттігі Қасым Жомарт Тоқаев қайта сайлау туралы сұраққа жауап бере отырып, екінші президенттік мерзімге үміткер болу ниеті жоқ екендігін хабарлаған деп жазған. Мемлекет басшысының президент лауазымына бірақ рет сайлану туралы ереже енді ешқашан өзгермейді деген сөзінде басты бетке шығарған. Ал Әзербайжанның Trend.az ақпарат агенттігі Қазақстан президенті атом энергетикасына баса назар аударады деп ақпарат таратқан. Сондай-ақ мемлекет басшысының Қазақстанда атом электр станцияларын салу мүмкіндігі туралы түсініктемесі атап өтілген. Ал ТАСС жаңалықтар агенттігі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев сұхбатында Ресейдегі алдағы президенттік сайлаудың әлемдік саясат үшін маңыздылығын атап өтті дейді.